Анық әрі дәл ақпарат берілмеген кезде алып қашпа әңгіме пайда болады. Ол өз кезегінде жұртты дүрліктіреді. 13 наурыз Қазақстанда алғашқы вирусты жұқтырған азамат туралы айтылды. Одан бері күнделікті дертпен күрес жаңа фактілер жайында хабарлап келеміз. Бүгін әріптесім Айбек Қосан жұқпалы аурудың алдын алумен айналысып келе жатқан мамандармен кездесіп, COVID-19 жайлы тағы бірер деректерді біліп көрді. Сюжет көрейік. Коронавирус, кет. Коронавирус, нет. Соңғы трендтердің бірі. Әлемнің әлегін алған дертті жалпылама осылай атап кеттік. Ол дұрыс па? Бірден жазып сызып, бұл вирустардың тобымен таныстырып кетейін. Коронавирус әулетінің адамзатқа белгілі 40-қа жуық түрі бар. Соның 6-7-сі нақ бізге қауіп төндіреді. Жоғарыда аталғандардың 4-еуі жеңіл түрде өтсе, 3-еуі қауіпті. Олар қайсысы десеңіз, айтайын. 2003 жылы Қытайдан таралған SARS, 2012 жылы Сауд Арабиясынан шыққан MERS. Ал соңғысы тағы көрші мемлекеттен шықты. Вирустың атауы COVID-19. COVID-19 бен адамзат бірінші рет соқтығысып тұр. Сондықтан вирус ағзаға бейімделуі өмір сүру үшін барын салды, ал иммундық жүйе оған дайын болмады. Вирусологтар да абдырап қалды. Қазір білікті мамандар бұл ауруды зерттеп, табиғатын түсіне бастаған. Әсіресе қытайлық ақ халаттылар. Тіпті бұл ем-домның ерекше тәсілін таңдапты. Жеңіл түрде ауырғандардан плазмасынан алып, қанын алып келесі адамға құйғанда оларда жақсы. Жаңа осы ауруға қарсы жаңа антитела дейміз, қарсы денелер пайда болғаны көрініп тұр. Соған қарағанда адамда бұл ауруға қарсы антитела дайындалады, пайда болады. Ол аурумен күресетіндей мүмкіндік адамда бар. Біздің иммундық системамыз оған жауап бере алатындай мүмкіндігі бар. Қос қалада карантин жарияланып, республика бойынша төтенше жағдай енгізілгеніне біраз болды. Инфекционист дәрігер Динагүл Баешева ортақ талаптарды сақтаған дұрыс, алайда үрейге бой алдырып, айналаның бәрінен күдіктеніп, асыра сілтеуге де болмайды дейді. Жұртта бәріне қазір үрейленіп, шошуға болмайды, шүкіру деген естественный процесс, ешқайда кетпейсіз. Сонда да немқұрайлық қарауға болмайды. Алшақтануға және көп нәрсені тисе бермей, тек бір тұрған жеріңізден ұстап, жететін жеріңізге жетуіңіз керек. Вирустың алдын алу, тіпті тоқтатудың ең оңтайлы жолы адамдардың қатынасын үзу. Мұндай шаралар қолға алынды. Ауырған, жұқтырған азаматтарды емдеу жұмыстары жалғасуда. Білікті мамандар вирус кімге қалай әсер ететіні жайлы былай дейді. Қалған бір енді 15% ауыр есебінде өтіп атқандардың адамдарын қарсақ, олардың бәрі қарт адамдар екен. Қарт адамдар немесе қосалқы қант диабеті дейміз, жүрегі талма аурулары барлар, өзінде қосалқы аурулары барларға ғана ауыр есебінде өтіп жатыр. Бірақ олар да емделіп жатыр. Көрініп жатырсыңдар, ол 15%-ның өзі ауыр жағдайда болғанмен емделіп, қазір Қытайдан тәжірибесін қазір дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы зерттей келе, қазір біздерге ұсынып отыр. Бұл дерттің ошағына айналған Уханьдағы емхана. Дәрігерлер әрбір азаматтың өмірі үшін күресіп, соңғы оңды әдістерді қолданыпты. Мен мемлекет пен медициналық мамандардың еңбегін жоғары бағалаймын. Ақ халаттылар біз үшін барын салды. Солардың арқасында аман қалдым. Рахмет. Қалада тіріліп, қоғамдық көліктерде қатынай бастаған бұл жақта. Жұрт еркіндікті аңсап қалғандай. Бұл кісі баласын ертіп туыстарын көруге асығып барады. Кешегі қалыпты нәрсе бүгін сондай құнды болатынына көзі жеткен. Отбасымен қауышатынымды ойлағанда бойымды қуаныш сезімі кернейді. Бұрын соңды осының өзі сондай ғанибет екенін байқамаппыз. Жақындарымды сағындым, жеткенше асықпын. Адам көбейіп дүние тарылып келеді. Бұл енді қайтымсыз процесс. Сәйкесінше жылдар өткен сайын вирустардың жаңа түрлері пайда бола бермек. Коронавирус, яғни соңғы COVID-19, соның бір анық дәлелі әрі ескертуі сияқты. Айбек Қосан, Айнұр Құнанбай, Ислам Есенғазы, Басы жаңалықтар.